Елбасы ғылым мен технологиялар саммитінің жұмысы барысында Ислам ынтымақтастық ұйымының бас хатшысымен кездесті. Мемлекет басшысы еліміз бұл беделді ұйымның жұмысына белсенді қатысу үшін барлық шараларды қолға алғанын жеткізді. Әрі бүгін өткен саммит нәтижелі болатынына сенім білдірді. Ал Юсеф бен Ахмад әл Усеймин елбасыға игі шараны жоғарғы деңгейде ұйымдастырғаны үшін алғыс айтты. Әрі ғылым мен технология саласындағы өзекті мәселелерді талқылайтын бұл алғашқы саммитке 57 ислам мемлекеті өкілдерінің бас қосуы тарихи оқиға деді. Сондай-ақ бас хатшы ислам дінінің әлемдегі беделіне лаңкестік ұйымдардың нұқсан келтіріп отырғандығына қынжылыс білдірді. Ислам мемлекеттерінің бірыңғай ұстанымын әйгілейтін ұйымның алдағы жұмыс жоспарымен бөлісті. Орайы келгенде бұл кездесу Нұрсұлтан Назарбаевтың беделінің арқасында кең көлемінде өткенін тілге тиек етті. Астананың инвестициялық тартымдылығына айта келе, әлеуеті зор қалаға таңданысын жасыра алмады. Ал президент орта ғасырдағы басты ғылыми жетістіктер ислам әлеміне тиесілі екенін атап өтті. Сізден бұрынғы болған төрағамен біз жақсы байланыстық. Көп бірге жұмыстар істедік. Сіздер де сол шаруаларды жалғастырамыз деп ойлаймыз. 2001 жылы біз сыртқы істер министрінің кездесуін өткіздік. Содан бері Қазақстан қолынан келгенше ұйымға белсенді жұмыс істеуге шаралар қолданып жатыр. Сіздің істейтін қызметіңізге көп табыстар тілеймін. Мынау шарамыз бүгінгі ғылым технология жанынан өтіп жатқан өте маңызды. Табысты етуіне біз барлық шараларды қолдандық. Жоғары мәртебелі президент мырза, бұл қошеметіңізге ризашылығымды білдіре отыра ұйым мен Қазақстан арасындағы байланысты одан әрі нығайтуға сізге уәде беремін. Қазақстан ислам әлемінде өте ықпалы зор беделді мемлекет. Ұйымда сіздердің орындарыңыз бөлек. Сіздің ислам әлеміндегі басшылармен байланысыңыз бекем. Бірінші рет 57 елдің өкілдері ғылым мен технологияны талқылау үшін арнайы жиналып отыр. Сізге кезекті рет шексіз алғысымды білдіруге рұқсат етіңіз. Жаңадан келіп жатсыз. Сіз жассыз, күшіңіз көп. Көп жұмыс істеп, біздің ұйымға үлкен пайда келтіреді деп сенеміз. Сізді осы Стамбулда өткен саммитте мен осы саммитті өткізу туралы оның атын және Қазақстанда өткізу туралы ұсыныс енгізіп, міне қазір біз соған жетіп отырмыз. Пайғамбарымыздың хадисінде мұсылмандар ғылымға қалай бас бұрсын деген көп хадистер бар сөзде. Орта ғасырда барлық ғылым ислам елдерінен тараған. Соны еске түсіріп қайтадан жұмыс істейтін кез келді. Қазір мына елдің бәрі жаңарып жатқан кезде, 4-ші технологиялық революция болып жатқан кезде ғылым мен техника темасы өте маңызды. Елбасы Нұрсұлтан